Ертеңнен бастап экспо билеттері тек 3 санат бойынша сатылады. Олар көрмеге тек белгіленген күні келуге құқық беретін 4000 теңгелік билет, көрмеге аптаның кез келген күнінде баруға мүмкіндік беретін 6000 теңгелік және 2000 теңгелік кешкі билеттер. Яғни демалыс күндерге арналған билеттер енді болмайды. Ал абонемент 50%-ға арзандап, шілде ортасынан бастап 25000 теңгеден сатылады. Сәйкесінше, зейнеткерлер мен мектеп оқушылары үшін абонемент құны 12500 теңгені құрайды. Экспо 2017 көрмесі сауда департаментінің директоры Дәурен Еркінбаевтың айтуынша, бұл өзгерістер әлеуметтік маркетингтік зерттеулерден кейін енгізілді. Айта кетейік, бүгінгі күнге дейін барлығы 1860000 билет сатылған. Если у них имеется билет выходного дня. Көрмеге тек белгілі бір демалыс күні ғана келу құқығы бар, бірақ оны осы күнге дейін қолданбай келген әрбір азамат 1000 теңгеге қосымша билет алып, оны алдын ала өз таңдаған күнге белгілей алады. Ал көрмеге кез келген демалыс күні келу мүмкіндігі болған азаматтар экспо аумағына өзі қалаған уақытта екі мәрте өте алады.